Автокөлікті тұраққа дұрыс қоя білуде маңызды. Әрбір жүргізуші көлігін тұраққа қоюға орташа есеппен 10 минутын жұмсайды. Мамандардың айтуынша, жүргізушілердің 83% көлігін тұраққа қойғанда қол тежегішін қолданады. Жүргенде сосын тоқтағанда қоямын, нетіп парковкаға, сосын ручникті нетіп қоямын. Я ручникті қолданам, бірақ қыста кішкене қолайсыз, мына ручник ана колодкалар қатып қалады, ата қолданам. Жиі қолданам. Ыңғайлы. Мына мотордың жылуымен никак жылымайды барлық дөңгелектер. Ол қысылу күйінше қап кетеді тағыны, самотармен және болып, шек жанады, кейде жүрмейді қалатын жағдайлар болады. Салқын температурада көлігіңізді тұраққа ұзақ уақытқа қалдырмас бұрын, қол тежегішін тартып кетер болсаңыз, мынадай жағдайға тап болуыңыз мүмкін. Сіз қол тежегішін іске қосқанда, дөңгелек дискі тежеліп айналмайды. Егер күн аяз болса, дискті қысып тұрған тежегіш қатып қалады. Мұндай жағдай орын алса, көлікті күшпен қозғалтудың қажеті жоқ. Мейлінше сабырлы болуға тырысыңыз. Екіншіден, көлік қозғалтқышының қызғанын күтіңіз. Бұл әдіс іске аспаса, ерінбей, ыстық су әкеліп құйғаныңыз жөн. Себебі, қатты аяз дискіні қатырып тастайды. Тежегіш темірі босады. Енді жүре беруге болады. Ескеретін жай, қатып қалған тежегіш дискісі көліктің басқа да бөлшектеріне зақым келтіруі мүмкін. Сол себепті барынша мұқият болғаныңыз жөн.